Ал, Мәулен? Шығарып алсашы. Велосипедке жеттің ба? Сөйле. Аха. Ал сөйле бүгін ата. Бүгін Белік ата маған осындай велосипед Қатты айт, ана, естілмейді. Қатты айт. Бүгін маған Ана жаққа қарамайсың ба? Бүгін маған Белік ата осындай велосипед алып берді. Осыны кішкене теуіп үйренейін деп жатқан едім. Міне мынау айна артында машина болса соны Қайсы қарайды. айнасы? Аха. Анау тағы несі бар? Міне осындай осындай бар. Сигнал. Мынау? Сигнал. Мынау да сигнал, өйстіп сигнал. Аха. Артқа тормоз береді. Артқа тормоз береді. Алдында, артында каток бар. Мынау тоқтайтын. Тормозды басады. Анау міне тұрғызатын велосипедті. Аха. Тіреп қояды. Артында Құламайды. каток бар. Алдында, артында каток бар. Қайсы? Ана қызыл. Жақта да каток. Қашан былай тұршы. Бұрылады. Ал, былай тұрып түсірейін. Мынау Ана не? отыратын жер. Қайсы отыратын жері? Отыратын жер. Мынау бүйтіп айдайтын жері. Педаль. Педаль. Өйстіп аяқпен айдайды. Ұнады ма саған велосипед? Мен мына артқа бір нәрсе қояды зат. Не дейді? Багажник дейді. Багажник. Багажник. Болды. Во деп қойсашы. Во деп қойсашы. О. Қандай? Мәулен? Кама. Кама деген велосипед пе? Кәусар тұр. Кәусар шаршап қалды велосипедпен жарысам деп. Привет деп қойсайшы, Кәусар. Менің наным бәрін жеп қойды да, Кәусар. Кәусар, ата нан жеп қойшы. Мен де жаңа аштан деп ұмытып кеттім ғой қазір барып. Нан атасы отыран шаршады қарап. Мәуленнің велосипед тепкенін көріп. Қанша болды сағат?